Сәлем, достар! Брокколи бай құрамының арқасында ағзаға айтарлықтай пайда әкеледі. Көру мүшелерін аурулардан қорғайды, қан тамырларының қабырғаларын нығайтады және жүрек жұмысына жақсы әсер етеді. Дененің иммундық қарсылығын арттырады. Суық тиюді тез жеңуге көмектеседі. Кез келген сипаттағы қабыну процестерімен күреседі. Тіндерді тазартады және токсиндерді организмнен шығаруға көмектеседі. Бауырдың сау жұмысына көмектеседі. Метаболизм процестерін жеделдетеді және іш қатудың алдын алады. Онкологиялық аурулардың алдын алу қызметін атқара алады. Пайдалы қасиеттерге ересек гүлшоғыры ғана емес, сонымен қатар көшеттері де ие. Брокколи дәндерінің артықшылығы ағзаға арналған детоксикация бағдарламаларында қолданылады. Өйткені өскіндер ағзаны жинақталған токсиндерден арылту үшін тиімді. Сіздермен бірге болған Пайдалы ақпараттар каналы. Келесі видеода кездескенше сау саламат болыңыздар.